Дәріс тақырыбы – денсаулық және медицина. Жоспар. Денсаулық туралы жалпы түсінік, денсаулық күтімі, еліміздегі медицина. Қорытынды – қолданылған әдебиеттер тізімі. Денсаулық – адам организмінің қалыпты жағдайы. Адам денсаулығын биологиялық, яғни іштен туа біткен және жүре пайда болған сырқат белгілеріне қарап, және әлеуметтік факторларды ескере отырып, кешенді түрде анықтайды. Денсаулықты жеке адамның денсаулығы және жалпы халықтың денсаулығы деп екіге бөледі. Жеке адамның денсаулығын, яғни оның организмінің клиникалық, физиологиялық және биохимиялық көрсеткіштерінің жиынтығын адамның жынысына, жасына, сондай-ақ климаттық және географиялық жағдайларына байланыстыра отырып анықтайды. Ал жалпы халықтың денсаулығы санитарлық-статистикалық кешенді көрсеткіштермен, яғни халықтың өсімі, өлуі, балалар өлімі, әртүрлі ауруларға шалдығуы, адамның дұрыс өсіп дамуы, орташа жасы және тағы басқа факторлар арқылы анықталады. Жалпы халықтың денсаулығының қалыпты болуы жеке адамдардың ай сайынғы алатын еңбек ақысына, жұмыс уақытының ұзақтығына, еңбек және тұрмыс жағдайларына, дұрыс тамақтануына, денсаулық сақтау ісінің даму барысында елдің жалпы санитарлық жағдайына тікелей байланысты. Адам денсаулығының мән-маңызына қазақ халқы ежелден көп көңіл бөлген. Күнделікті өмірде денені күтіп ұстауға, тазалық сақтауға, дұрыс тамақтануға да өте қатты мән берген. Қазақ халқының бірінші байлық денсаулық, дені саудың жаны сау, жаны саудың тәні сау деген мақал-мәтелдері адам денсаулығын күтуде терең тәрбиелік және философиялық маңызын осы күнге дейін жойған жоқ. Денсаулық күтімі. Бізді ештеңе мазаламай, еш жеріміз ауырмай тұрғанда дүниені төңкеруге, маңызды шаруалармен айналысуға дайынбыз. Ауру келсе, ештеңеге зауқымыз соқпайды. Өмірдің мәні кеткендей болады. Денсаулыққа көп фактор әсер етеді. Тұқым қуалаушылық, қорғаған ортаның ластануы, денсаулық сақтау органдарының деңгейі, бірақ ең алдымен белгілі бір адамның өмір сүру образы көбірек себепші болады. Денсаулықты бала кезден сақтаған жөн, ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол іздеген әлде қайда оңай әрі тиімді. Денсаулықты құртатын тағы бір себеп – артық салмақ, не оның жеткіліксіздігі. Артық салмақтылардың көбінде қант диабеті, артрит, жүрек қан тамыр ауруларымен ауру ықтималдығы жоғары. Яғни денің сау болуы үшін дұрыс тамақтанудың орны маңызды. Дана халқымыз ауру астан деп бекер айтпаған. Сау адамның тамақ рационында ақуыз бен майлар, көмірсу, жеткілікті мөлшерде болуы шарт. Ет пен сүт өнімдері, көкөністер, жемістер, табиғи әрі құнарлы тамақтарды пайдаланған абзал. Тез дайындалатын тамақтар, яғни пицца, гамбургер, қытырлақ чипстер мен фри және тағы басқалары, газды сусындар, көп мөлшердегі қант, дүкен йогурттары мен тәттілерінен бас тартқан жөн. Қазіргі таңдағы ең үлкен дерт, гаджеттер де денсаулыққа айтарлықтай кері әсерін тигізіп жатыр. Статистика бойынша 5 миллионға жуық бала телефонға телміріп, ұзақ уақыт қозғалмағаннан қайтыс болады екен. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының берген мәліметі. Түнде ұзақ кітап оқу, компьютер мен телефонды артық пайдалану, теледидардың алдында ұзақ жұмыс жасау тек көзімізге ғана емес, миымызға, жүйке жүйемізге, гормоналды жүйемізге үлкен қауіп төндіреді. Инновациялық технологияның ғасыры дегенімізбен гаджеттердің қолданысын барынша азайту керек. Әсіресе, қорғаныс жүйесі толық қалыптаспаған балаларға тіпті бермеген дұрыс. Денсаулыққа кері әсерін тигізетін тағы бір фактор – жаман әдеттер. Темекі тарту, спиртті ішімдіктер пайдалану. Осының бәрі де өмірімізді едәуір қысқартып, өміріміздің сапалы өтуіне де кері әсерін тигізеді. Аталған әдеттер тек сол адамның өзіне ғана емес, айналадағы өмір қозғалыс. Денсаулықтың да дұрыс болуы үшін белсенді өмірдің маңызы зор. Спорт денсаулық кепілі. Спорт күллі адамзаттың өмірінде орын алуы. Оның салдары – май басу, гипертония, диабет, тіпті рак та болуы мүмкін. Залға не арнайы секцияға бару міндетті емес, тек күніне бір уақыт жүгіріс. Денсаулық зор байлық. Бұны білгенмен көп адам мән бере бермейді. Адамның өмірге келуінде бір үлкен мақсат болса, сол мақсатты орындау үшін, сапалы өмір сүру үшін денің саулығы аса маңызды. Дені саудың жаны сау. Ден сау жалпы медицина.
Медицинадағы жетістіктер адамдардың сау және ұзақ өмір сүруіне көмектеседі. Медицинаның мақсаттарының бірі – денсаулықты нығайту. Медицина ежелден келе жатыр. Ежелгі дәуірде адамдар мистикалық рәсімдерді адамдарды емдеу үшін қолданған, өйткені олар ауруды табиғаттан тыс бір нәрсемен байланыстырған. Медицина әр ғасыр сайын дамып келеді. Көптеген аурулар мен онымен байланысты дәрілер табылды. Алайда, әр түрлі елдерде және әр түрлі кезеңде де қалыптасқан әр түрлі субкодтар медицинаның әр түріне алып келді. Біз дәстүрлі медицина туралы білеміз және дәстүрлі медицина ұрпақтан ұрпаққа жалғасатын тәжірибелерді қамтиды. Сонымен қатар медицинаның жеке салалары бар: анатомия, фармакология, иммунология, генетика және тағы басқа. Сондай-ақ хирургия, педиатрия, ревматология, спорттық медицина және тағы басқа осы сияқты медициналық мамандықтар бар. Көптеген балалар дәрігер болғысы келеді, адамдарды құтқарады және сауықтырады. Медицинаның дамуы өте маңызды, адамдардың өмірі медицина деңгейіне байланысты. Еліміздегі медицина. Медицина адамдардың денсаулығын сақтау мен нығайту, сырқаттарды емдеу мен аурудың алдын алу, денсаулық және жұмысқа қабілеттілік жағдайында, адамзат қоғамында ұзақ өмір сүруге жетуді көздейтін тәжірибелік іс-әрекеттің және ғылыми білімдердің жүйесі. Қазақстандағы медицина Қазақстан азаматтарының денсаулығы мен салауаттылығын қорғауға арналған. Қазіргі уақытта Қазақстанның денсаулық сақтау жүйесі нарықтық қатынасқа көшу кезеңін өткізуде. Жоғары білімді медицина кадрларын мамандандырылған 6 жоғары оқу орындары даярлайды. Барлық облыс орталықтары мен ірі қалаларда орта буынды медицина қызметкерлері даярланады. Тұрғындарға стоматологиялық көмек көрсететін мекемелер саны көбейе түсті. 1990 жылы республикада 88 жеке стоматологиялық емхана жұмыс істесе, қазір олар 3 есе көбейіп, қазіргі уақыттағы саны 243-ке жетті. Еліміздегі денсаулық сақтау саласындағы жағдайды талдай отырып, жалпы саланың күшті жақтары ретінде мыналарды атауға болады. Денсаулық сақтау саласын дамытудың нақты белгіленген басым бағыттары. Денсаулық сақтау саласын мемлекеттік қаржыландырудың айтарлықтай ұлғаюы. Халықтың дәрілік заттарға қол жетімділігінің жақсаруы. Денсаулық сақтау объектілерінің қалпына келтірілуі және жаңаларының салынуы. Емдеу-диагностикалық үрдіске жаңа медициналық технологиялардың енгізілуі. Ауылдық жерлердің медициналық ұйымдарында телемедициналық пункттердің болуы. Ел халқының негізгі медициналық демографиялық көрсеткіштерінің тұрақтануы мен жақсаруы, оның ішінде әлеуметтік мәні бар аурулар бойынша сырқаттанушылықтың төмендеуі. Әлсіз жақтары. Денсаулық сақтау ұйымдарының әсіресе ауылдық аумақтарда қанағаттанарлықсыз материалдық техникалық базасы. Кардиохирургия, нейрохирургия, трансплантология, травматология, басқа да бірқатар мамандықтар бойынша кадрлар тапшылығы. Денсаулық сақтау жүйесінің әсіресе ауылдық өңірлерде білікті кадрлармен нашар қамтамасыз етілуі. Ауылдық жерлердегі шалғай орналасқан елді мекендердегі, әсіресе халықтың әлеуметтік аз қамтылған топтарының медициналық қызметтерге қолжетімділігінің төмендігі. Қорытынды. Халықтың денсаулығын жақсарту мемлекеттік және индивидуалдық деңгейде шешілуді талап ететін маңызды мәселе. Қазақстан Республикасының мемлекеттік саясаты салауатты өмір салтын бұқараландыруға, денсаулық саласында ұсынылатын қызметтердің сапасын жоғарылату және қолжетімділікті арттыруға бағытталған. Сонымен бірге осы қызметтерді тұтынушылар оны алуға мүдделі болуы керек. Қолданылған әдебиеттер тізімі. Назарларыңызға рахмет. Әлемдегі физикалық белсенділіктің жеткіліксіздігі темекі шегумен бірдей өлімге әкеледі. Күніне 3 сағаттан артық отыру адамның өмір жасын 2 жылға қысқартуы мүмкін. Үнемі кафе мен мейрамханаларда кешкі және таңғы ас ішетін адамдар семіздік қаупін 2 есеге арттырады. Ғалымдар жалбыз сағызының айтарлықтай шаршауды төмендетуі мүмкін екенін анықтады. Семіздік екінші типті
қант диабетінің және әр түрлі жүрек қан тамырлары ауруларының даму ықтималдығын арттыруы мүмкін. Темекі мен алкогольден аулақ болу, дұрыс тамақтану және физикалық белсенді болу рак ауруының 30%-на дейін алдын алады. Әрбір темекі өмірді 11 минутқа қысқартады. Тәулігіне ішілген сода банкасы адамның екінші типтегі қант диабетін дамыту мүмкіндігін 22%-ға артады. Солярий салдары тудырған тері қатерлі ісігінің саны темекі шегуден туындаған өкпе рагынан айтарлықтай асып түседі. Макдональдстағы Цезар салаты олардың гамбургерлеріне қарағанда калориясы жағынан жоғары. Серуендеу сияқты жүйелі жаттығулар сүт безі қатерлі ісігінің қаупін 25%-ға төмендетуі мүмкін. Ауыр депрессия жасушалардың биологиялық қартаю процестерін жеделдетуі мүмкін. Вирустар әдетте бактериялардан шамамен 100 есе аз. Күнделікті ұйқының 7 сағаттан аз болуы адамның өмірін қысқартады. Күніне 100 рет күлімсіреу бұл велосипедпен 15 минуттық жаттығуға тең.